Шеш пілмеші яжелі Шамрыксен театрынче пөдем чыварсен вишіміш Азам кинофестивалі өшілші. Кажал халыға мүнле фильмсем катардашы тата курагансене мүншінне кетет. Цепленрех Алексей Енекин сюжетінче. Азам фестиваль республикари кино югерегенсене тада культуроба искусство жиннесене бірлештереген ховатлы булым булзадыжы. Унын пілдережі шулран жол үсех пырать. Кино сталыхынче дырыжаганзем пірбірін пулдарулы хепе балашнымай, шыржыв жайне кыларма дивешле фильмзем үгерме дырыжашы. Чываш кино не адаландарма республика бушлыхеде культура министерстве умне ширып тәлле влартна. Чываш кино студийне бір хал туза худымыр, укша денгейне беде бір хал мәне бюджета керсех пырат бұр, мен же дезестен берін малашне жәмбек шоғышсен бұр, хамбырын пиде бұзы кино студийді ашын. Вот шамбада пирен халықын пуласлыки бұр. Паянке күмпурни давдавас келет, шәне шамрық режиссер зенеде, ватты зенеде манармар. Иртне әмірін ширіммішшілізінжех Иоаким Максимов Кошкинский бет аниюн бұжарзаяны әже шенерен жерце дырадас тада халыға кино давырза барастезе халі республикара сағылмар дырыжашы. Кажал бире павильон дома малдан 1 миллион укша, караны бир шинеден ибе тада 20 миллион укша денге урзабадыш, енженге бир падембек шутланыбек, шушлабек булзан, шидес жол пирин шубашкарда телемелле вайлы, чаплы, шагынде адыл си торагынде чи пызык кино павильон болмалы. Кинофестивале кажал вунза гырыш тұратны. Пілдерхинчен вуны фильм сақаларақ бұлзанда візем хойзен пағалы хебе ойырылашы. Унзыр бүшне түрлі халы хүйгеріне конкурсырақ ұтшынман вуниге фильм ғыдардашы. Кажал Азам фестивале шыне кинозем сақалмалдаратны. Нумайырзем, примерізем шак фестивальде бұлашы. Візене бербеде кедепір халыға қыдардашым зене халық курдыр, савынdır. Фестивальбе пиде қысықтана шешінзем шыңғыралашы. Кинозене курма келешін, ебір хамырбада взе бүлінде кетсе ilme хадер. Уява иртерме Россия Федерациян халықсен әжен агентствиде болужать. Шапла фестивальде шенелікте сағал мархадерлене. Хыназене иртне әмірде чавашсен кино афишизмбе балаштарастелеве ядарлы курав ергелене. Дизайнерсен пірліхебе халхи вұхытри кино плакачызене елімлетіне. Пирен чавашсен кино буласлығы малалаға. Сямбада пәнгі кино фестивальненде малалада сенерен сене сиднюзем дозабма сунада кино зенде весь камыр пурназя тевар пурнесне тада шудрак дартма булат педемлеце галазасан пидегерле бала. Азам кинофестиваль кураганзене харасах више залра бугать. Шамрыксен театринче, наци библиотекинче тада чаваш кино студиебе электронлы документсен архивинче шакунсенче кирек камда шене фильмзембе тюлевзерех палашма булдарать. Чаваш енгаларым Алексей Енекин, Никита Углев.